Саламатсыздарме, балалар. Кустанай облысы, Шангелдин ауданы, Врайалтынсарин атындағы орта мектебі, бастауыш сынып мұғалімі Арғынбекова Дана Мешітбайқызы. Бірінші сынып математика пәні. Сабағымыздың тақырыбы комбинациялау дегеніміз не? Сабағымыздың мақсаты қоршаған ортадағы заттардың 2-2-ден комбинациялау құрастыру. Комбинация туралы түсінік беру. Оқушыларды ойын күштеріне жауап кешілікпен қарап, терең есептеуге бейімдеу. Балалар, бүгін сіздер комбинациялы ұғыммен танысасыздар. Заттардың әр түрлі комбинацияларын таба алатын боласыздар. Яғни, комбинациялау дегеніміз не? Заттардың орын алмастыруға, оларды әр түрлі тәсілмен таңдап, топтастыруға, жинақтауға болады. Бұны комбинациялау деп атаймыз. Балалар, мынау гүлдерді 2-2-ден жұптау арқылы неше гүл шоғын жасауға болады, балалар? Дұрыс айтасындар, балалар. Гүлдердің түріне, пішініне қарай 2-2-ден жұптап, 3 гүл шоғын жасауға болады екен. Жарайсындар, балалар. Ендеше, балалар, ақ жолда 3 фотосурет бар. Альбум бетіне 2 ақ фотосурет қана сияды. Ақ жол оларды альбомға қалай орналастырады, балалар? Жарайсыңдар, балалар. Ақ жол жиын элементтерін еске түсіре отырып, төрт түлік малды жиынына бөліп, ешкі мен құлынды орналастырады. Ал қуыршақ жеке элемент болғандықтан оны артық элемент деп атайды. Жақсы, балалар. Келесі. Адинаның 2 түрлі ұлттық киімі бар. Адина оларды неше түрлі нұсқамен кие алады, балалар? Дұрыс айтасындар, балалар. Адина бұл ұлттық киімді 4 түсіне қарай таңдап 2 нұсқамен кие алады. Бірінші нұсқасы қызыл түс, екінші нұсқасы қара көк түспен екі нұсқағы кие алады екен. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, мына суретке назар аударайықшы, мінекей. Комбинацияның қандай элементтері артық? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Комбинацияның машина элементі артық екен бірінші суретте, екінші суретте өл элементі артық екен. Үшінші суретте қоянның элементі артық. Себебі біз бұл жерде тұрған машина мен кемені көлік жиынына балағанбыз. Дұрыс айтасыздар, балалар. Ендеше келесі суретте алманың элементі артық екен. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, суреттегі қандай заттар элементтеріне байланысты артық болдыр? Я, дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл суретте жылдың 4 мезгілі бейнеленген. Яғни, қыста жапырақты ағаштың болмауы артық элемент. Жазда қысқы шыршаның болмайды, ол да артық элемент. Көз кезінде шана артық элемент. Көктем мезгілінде саңырауқұлақ артық элемент екен. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше бүгін сабағымызды қорытындылай келе, балалар. Біз комбинациялауды өттік. Деше, балалар, үйге қаламды, сызғышты және карандашты үстелдің әр үстіне әр түрлі тәсілмен орналастырып, неше тәсілмен орналастырғандарыңызды санаймыз. Бүгінгі сабақта кері байланыс. Мен қандаймын. Сау болыңыздар, балалар.